Армысыздар, эфирге бағыт студияда Алмас Мұсабеков. Биыл кеншілердің астанасы атанған Қарағанды шахары өзінің 85 жылдық мерейтойын атап өтуде. Кенді өлке егемен еліміздің өндірістік жүрегі, саяси, мәдени, экономикалық үлкен маңызға ие аймағы саналады. Сол себепті де Қарағандының тарихы мол, шежіресі терен. Дегенмен де сүйікті шахарымызға қатысты көпшілік біле бермейтін қандай қызықты ақпараттар бар. Жалпақ жұртқа жайылмаған, көп жерде айтыла бермейтін қызықты ақпараттарды біз аймағымызға белгілі тарихшылар Темірғали Аршабеков ағамыз және Назерке Жартын осы тарихшылардан сұрап білмекпіз. Студиямызға қош келдіңіздер. Бағдарламамызды елбасының мемлекет басшысының былтырғы бағдарламалық мақаласымен бастағым келіп отыр. Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында Қазақ даласында ежелден металлургия өндірісі болғандығын атап өтті. Оның ішінде арқа жерінде де осы металлургия саласы жақсы дамыған. Енді Қарағанды қаласы 85 жыл бұрын қала статусына ие болды дегенімізбен, бұл аймақта өркениет одан бұрында болды деп айтуға болатын шығар. Әрине, оған толық мүмкіндік бар. Ол біріншіден алып айтатын болса, жаңағы металлургия. Көне металлургияның негізгі жалпы Қазақстандағы ең ірі ошағы, орталығы Қарағанды қаласынан 40 шақырым жерде орналасқан кент, табының ішінде орналасқан Алат қонысы. Алат қонысын біздің Қарағанды мемлекеттік университетінің ғалымдары соңғы 15 жылда зерттеп жатыр. Бұл профессор Жауынбаев және Евдокимовтың бастауымен, жетекшілігімен қазір 15 жылдың көлемінде бұл жерден қазір үлкен бір пештің орны табылды, металл өндірісінің ашылды. Бұнымен қатар осы жерде тек қана металл емес, бұндағы мыс қорыту жалпы сол кезеңдегі мыс өндірісінің ошағы, орталығы болғанын толық дәлелденіп отыр. Біз жалпы металлургияның орталығы болғандығын тек қана бір ғана Алат қонысы емес, сонымен қатар басқа қорымдар, айталық беғазы қорымындағы, ашысу қорымындағы, басқа да қорымда кездесетін, яғни мыстан жасалған ыдыстар, зергерлік бұйымдар, міне бұлардың барлығы біздегі көне металлургияның орталығы, өркениеттің орталығы болған, яғни дәл осы орталық 85 жыл емес, яғни 3000 жыл бұрын басталған деуге нағыз мүмкіндік бар. Яғни 100 жылдықтар емес, 1000 жылдықтар есептеледі дейсіз ғой. 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап, әрине, Ресейде капитализм дамуына байланысты, бұнда фабрика зауыттың ашылуына байланысты көптеп орталық Қазақстанға тікелей мынау кен іздеушілер қаптап ағылып келе бастады. Солардың бірі мысалы қойтын болсақ, Поповты айтуға болады. Бұлар мынау Қарқалы өңірінде зерттеу көп жүргізді. Бұдан кейін Баянауыл жағында мынау Бұқар жауданда мысалға Алтын су деген жері бар. Осы жерлердің барлығында негізгі кен өндірісі 19-шы ғасырдың екінші жартысынан бастап, бұл яғни жалпы көмірден бөлек кен өндірісінің ашылуы толық, яғни алға қойылды. Әрине, кеңестік дәуірде біз алып қойтын болсақ, көмір өндірісі біздегі алғашқы мынау өзіміздің жерлесіміз Аппақ Байжановпен байланыстырылады. Ол кезеңде Ғабиден Мұстафиннің өзіміздің белгілі танымал жазушы Ғабиден Мұстафиннің жазған романында Аппақ Байжанов тақыр кедей қойшының баласы деп көрсетілген. Бұл әрине сол кездегі кеңестік идеологияға қажет тұлға. Ал бірақ талып қайтатын болсақ, мынау Әлихан Бөкейхан жүргізген кейінгі экспедиция материалдарында, Шербен экспедиция материалдарында бар. Негізгі осы Қарағандының өзі тұрған жерінің өзі біз айтамыз қуандық, қуандықшының ішінде Алтай, арғын болсаң Алтай бол дейді. Алтайдың ішіндегі Сармантай Мұрат аталарына тікелей қатысты. Демек, Аппақ Байжанов біз білетіндей қарапайым шаруа емес, қарапайым кедей қойшының баласы емес. Бұл орта шаруа. Бұнда алып қайтатын болсақ, сол кезеңнің өзінде алдында 10 шақты малы бар деген сияқты, өзі бір ауылдың кішігірім ақсақалы сол кезеңнің өзінде. Сонда бұл ортаң қолды шаруа. Керемет бай дейміз, тақыр кедей дейміз. Бірақ та кеңестік идеология қажет, көмір өндірісінің ашылуына байланысты не қажет? Образ қажет. Бұл кім болу керек? Шалшы кедей, қойшының баласы болу керек. Міне содан бастап Аппақтың өзі образ, кеңестік образ. Сонда кейіпкер болып бізге қалыптасып кетті. Қалып қойды әрине. Енді 85 жыл бұрынғы Қарағанды қандай еді бұл жерде? Қала статусына ие болғанға дейін де қандай да бір елді мекен болып қалыптасқан шығар? Жалпы алып қайтатын болсақ, біріншіден бұндағы өте біздің кеңестік дәуірдегі үлкен ауыр тарих бар. Бұл 31-ші жылы ашылған, осы Қарағанды жерінде ашылған Қарлак лагері. Тікелей осы
Қарағанды лагерінің несі өндірістік орындары, ауыл шаруашылығы осы Қарағанды маңайында орналаса бастады. Себебі кеңестік үкіметке сол кезінде қажет бір жағынан көмір өнеркәсібі, екіншіден тегін жұмыс күші қажет. Міне осы Қарағанды лагерінің ашылуының өзі осы көмір өндірісінің алға қоюына тағы да бір себепкер болды. Тұтқындалған бәрі 58-ші баппен сотталғандар, ол А, Б, В деп әрі тармақталып кете береді. 5 жылдан 10 жылға дейін сотталғандар. Ал бірақ та алғашқы сол кезеңдегі біріншіден айтамыз кенттің поселка дейміз сол кезеңдегі аймақтық бірлесу бұл қазіргі кезеңде қалып қойтын болсақ үлкен Михайлов дейді. Михайловка станциясы болды. Содан кейін осы өңірдегі кішігірім 2-3 станцияның басына бірігіп алғашқы яғни кент кішігірім поселка. Яғни алдымен станция, содан кейін сөйтіп-сөйтіп көлемі қалаң есіл ғая бастады. Қалалық кеңестің алғашқы кезеңдегі қол қойған біздің өзіміздің қазақтың біртуар тұлғасы Абдолла Асылбеков болатын. 1929-31 жылдары осы жерде геологиялық барлау экспедициясы болды. Қазіргі Михайловка жерінде онда отырған қазіргі біздің геологтар Бульцев, соның Гапеев, не себепті біз әгі оңтүстік шығыс ауданында Гапеев ауданы көшесі бар. Содан кейінгі Сәтбаев, Қаныш Имантай Сәтбаевтың негізгі, яғни Қарағандының әгі өмірімен ашылуына тікелей байланысты, біз айтуымыз керек академик Сәтбаевтің еңбегі өте зор. Өйткені сол кезеңде дәлелденген болатын, болашақта Қарағанды көмір өнеркәсібінің негізгі жер асты байлығының өзі 30 миллионнан артық. Бұл алғашқы болжамдар. Міне осы болжамның өзі бізге сол кезеңдегі нені берді? Теміржол өнеркәсібі мысалы қажеттігі туындады. Қаратал несі, Ақмола несі, теміржол торабының салуына қалып берді. Содан кейін алғашқы поселкадағы ескі қала дейміз. Ескі қала біріншіден қазірмына Прищахтинский мен ауданында пайда болды. Одан кейін осы қаланың төменгі жағында алғашқы жеркепеде барақтар, алғашқы барақтар пайда болды. Демек қала ең алдымен Прищахтинск аумағынан, біз білетін оңтүстік шығысқа қарай жылжыды. Оңтүстік қарай жылжи бастады. Біріншіден қазіргі осы біздің ескі қаланың алғашқы легі салына бастады. Ол кезеңде біріншіден 5 қабат үй болған жоқ. Ең дегенде 2 қабатты барақтар пайда болды. 30-40 жылдары, 53 жылдарын бастап, 40 жылдарын бастап, біздің алғашқы, яғни ең үлкен даңғыл салынды. Бұл даңғыл Сталин даңғылы деп аталды. Қазіргі Бұқар жау даңғылы. Қазіргі Бұқар жау. Сондағы бізде қаладағы ең бірінші ненің өзі кеңестік идеологияға қатысты, бұл ең бірінші сол сталиндік, яғни даңғылдың салынуы. Бұл қазіргі алып қойтын болсақ Бұқар жауындағы ең ескі көшелер, содан қазіргі Ленин көшесі, мынау стадион жақтағы ескі үйлер. Бұл сол кезеңдегі ғимараттар бүгінгі қаламызда кездестіре аламыз ба? Немесе ғимараттың бөлшектері қандай да бір белгі қалған ба? Енді қазіргі кезеңде әрине бар. Спасский жеріндегі соғыстан кезінде түскен тұқымдардың барлығы осы қала құрылысына тікелей қатысты, көмір өнеркәсібіне қатысты. Енді сол кезеңді алып қойтын болсақ, мынау неледегі мынау бульвар мере дейміз, немесе Ленин көшесі дейміз, бұндағы 5 қабат үйлер бар. 5 қабат үйлердің бұрышында үлкен мұнара бар. Мұнараның салыну себебінің өзі де сол кезеңдегі алып қойтын болсақ қарауыл жаңа салып жатқан құрылыстарды немесе барлығын осы жерден бақылап қарап отыратын. Қазіргі мансарт сияқты. Яғни жазасын өтеушілер, сотталушылар салған. Иә, негізі біраз бөлігі сол, яғни барлығын емес, бірақ біршама бөлігін. Негізі айтады ғой, Жапон стилі дейді. Жапон стилі деп отырған қаладағы бір сәулеткерлік ескерткіштің бірі әрине қазір жойылып кетті. Жазғы театр. Мынау не осы Бұқар жаудың бойында тұрған жазғы театр, сол соғыс кезеңінде салынған. Себебі тек таза ағаштан ғана салынған болатын. Жазда осы кезеңде яғни концерттер беріліп тұрған. Сондықтан жазғы театр деп аталды. Әрине өзінің уақыты келе жаңағындай тозуына байланысты бұл әрине қазіргі кезеңде жоқ, өкінішке қарай. Өзі бізде Қарағандыда қандай стильдер байқалады енді архитектуралық? Жалпы алып қойтын болсақ, мынау қала стилінде сол кезде айту керек мәдениет те дами бастады. Тіптен 32 жылы мынау Михайловка жерінде музейдің ашылуы. Бір жағынан халық аштыққа ұшырап жатыр, сол кезеңде алып қойтын болсақ музей ашылды.
алғашқы үлкетану. Семенов деген осы кезінде үлкетанушы болды, сол кішігірім барақты өзінің, яғни үлкетану коллекциясын ашып, сол кезінде алғашқы музейді негіз қаланды. Ол бір, содан келіп қойтын болсақ, тағы да нәрсе, мынау біз әрине біз Украинамен достығымыз өте мықты болды. Оларда да кеншілер? Олар әсер салып қойтын болсақ, Донецкедегі кеншілердің негізгі мынау іс тәжірибесі, бұдан кейінгі сол кезеңдегі мынау жалпы кеншілермен қарым-қатынас, осы Украина тәжірибе алмасу деген сияқты, алғашқы Стахановтың қозғалысы, әрі шыққан біздегі Пархоменко, мысалы, Пархоменко заводының өзі де салынуы 1941-42 жылдары салынды. Украинадан көшіп келген завод бар жоғы 4-5 айдың ішінде жұмысқа, яғни өзінің несін бере бастады. Продукциясын беріп, өнім бере бастады. Сондағы бұндағы қажеттілік жасөспірімдер осы заводта жұмыс істеуге мәжбүр болды. Себебі бұнда заводта істеген адам 800 грамм азық түлікпен карточка алып отырды. Бұл яғни сол кезеңде үлкен бір жастарды еңбекке тарту, жұмысқа тарту, сол кезеңдегі соғыс, яғни техникасын дайындау. Архитектура стилі жөнінде айтып өтсеңіз, қандай архитекторлар жұмыс жасады негізгі жоспарда? Енді жалпылық байтын болсақ, мынау негізгі айтуға болады, көбіне Мәскеу архитекторлары жұмыс атқарды. Бұл біздің негізгі жалпылық байтын болса, қазіргі негізгі құрылыстар мынау Нұркен Абилов атындағы спорттық кешен айтуға болады. Бұдан кейін 1950 жылы салынған өте бір қайталанбас керемет құрылысы бар. Біздің қазір мәдениет сарайымыз айтуға болады. Бұқар жырау есінде даңғылында тұрған осы сияқты 50 жылдар осындай заңғарадай үлкен сәулеттік ғимарат салу, яғни тек қана үлкен сәулетшінің ғана қолынан келеді әрине. Енді Назерке ханымды әңгімемізге тарта отырайық. Қарағанды индустриалды жүрегі дейміз, бірақ өндіріспен қатар Қарағандыда өнер мәдениет қатар дамыды емес пе? Өзімізден бұрыннан келе жатқан дәстүрлі өнермен қатар түрлі тағдыр аймағымызға айдап әкелген өзге ұлт өкілдері өздерінің мәдениеттерін, өздерінің өнерлерін әкелді. Жалпы қалай әсер етті осындай тарихи жағдай? Қарағандыда өнер мен мәдениет қандай жағдайда болды? Қалай өркендеді, көркейді? 34-ші жылдан бастап қала атағына ие болғаннан кейін ең бірінші дамыған, алдағы қатардағы дамыған мәдениет саласының бірі, өнер саласының бірі ол бейнелі өнер деп айтуға болады. Себебі жаңа өзіңіз айтып өткендей, саяси қуғын сүргінге ұшырап келген зиялы қауым өкілдерінің ішінде өте мықты, өз кәсібін жақсы меңгерген суретшілер де болды. Әнші басқаларын айтпаған кезде. Сол кісілер Қарағанды қаласының сол 34-ші жылдан бастап іргетасы қаралып жаңа айтып жатырмыз ғой, Пришахтный поселок ретінде, ауыл ретінде көтеріле бастаған кезеңнен бастап күні бүгінге шейінгі кезеңдерін әр кезеңде, әр жылдарда суретшілер бейнелеп отырды. Мысалы, қазір көптеген жоқ көше, жаңағы жойылып кеткен ғимараттар, тұрғын үйлер болсын, олардың барлығы сол бейнелеу өнерінде қалып қойды. Енді өзіңіз айтып өттіңіз, біз 30-шы жылдарда Қарағандының кескін келбетін сол кездегі қылқалам шеберлерінің жұмыстары арқылы ғана таныса аламыз. Сол жұмыстар бүгінде бар ма, сақталған ба, сіздердің музейдің қорында бар ма, көруге бола ма? Әрине бар, біздің музейімізде алтын қор деп аталатын қор бар. Сол қорда жаңағы саяси қуғын сүргінге ұшырап жер аударылып келген суретшілердің туындыларында, мысалы көбінесе Эйферт Владимирдің туындыларында осы Қарағандының сол кезеңдегі көріністері көруге болады. Аға буын өкілдері келіп көріп, жастық шақтарын, иә осы жерде осындай болып еді ғой деген сияқты еске алса, жастар келіп біздің Қарағанды осындай болды ма деген сияқты жаңа таңғалыстарын байқап жатамыз жұмыс барысында. Және де ескерткіштерге тоқталуға болады. Қарағанды қаласындағы ең алғашқы ашылған ескерткіш ол Нұркен Әбдіров даңғылының бойындағы Нұркен Әбдіровке арналған ескерткіш болып табылады. Ол ескерткіштің авторы Юрий Гумиль, скульптор, мүсінші яғни. Ескерткіштің жалпы қойылу, ашылу тарихына тоқталатын болсам, суретшінің шеберханасына Нұркеннің Әбдіровтың жаңа анасын шақырған екен. Сол кісінің айтуы бойынша мүсінді жасайды. Жасап болғаннан кейін, біраз уақыт өткеннен кейін анасын қайтадан шеберханаға алғызған екен. Сосын сұрапты, енді қарап көріңіз, бәлкім ұқсайтын шығар, ұқсамайтын шығар, ұқсамайтын жерлер болса қайтадан жасаймыз деп солай айтқан екен. Сол кезде анасы кіріп келіп жаңағы мүсінді көріп,
айтыпты, мені олыммен бір мезетке жалғыз қалдыра аласыздар ма деп. Яғни бұл жерде айтқым келгені суретшінің шеберлігі, және де жалпы мүсінде жалпы тек бет әлпеті келбетін ғана емес, сонымен қоса мінезін де жақсы бере білгендігін анасы соны көріп, көзіне жас алып солай. Сонда қатты әсер еткен. Енді бұл монументтерді, ескерткіштерді біз бүгінгі таңда тіпті Қарағандыда тұрған бір ескерткіш қана емес, Қарағандының бір тарихи орны, Қарағандының бір бренд ретінде де қалыптасып кетті. Онда бала шақтан қанша толқын өсіп, қанша буын алмасып жатыр, бірақ осы ескерткіштерге қарап бой түзеп, өсіп өркендеп жатыр. Сонымен қатар Қарағандының символына айналған, иә, кеншілер даңқы монументі. 58-ші жылы қойылған, дегенмен 69-ші жылы бүкіл одақтық жаңағы конкурс нәтижесінде Билык Анатолий Петрович дейтін мүсінші ұтып алады. Нәтижесінде ол жұмыс сол 69-ші жылдан бері қарай жасалынады. Ол Қарағандыда немесе Қазақстан сол кезде Қазақ мемлекетінде болған жоқ, ол Мәскеуде шеберханада дайындалды, сосын оларды бөліп-бөліп, Балқашқа шейін пойызбен жеткізген, кейін сол ашқан осы жерде. Негізі ол бронз қола, қоладан құйылған, дегенмен жылдар өте келе, оның бетіне полинит деп аталатын қара жаңағы, қарамен жапқан. А негізгі түсі қандай болған? Негізі қоланың түсі. Қоланың түсі. Қола, иә. Мәскеуде дайындалған. Иә, Мәскеуде дайындалған. Және де ашылғаннан кейін ол бірден сол кездегі бақ өкілдері дейміз, ол көбінесе газеттер болды ғой. Сол газеттің бірінші беттерінде Қарағандының жаңағы бетке ұстар визитный карта дейді ғой, сол ретінде, және де ашық хаттарда символ ретінде бірден қолдау алып кеткен екен. Және мен ойлаймын, халық арасында үлкен махаббатқа ие болды дейсіз ғой бірден. Өнеркәсіп Қарағандыда әсіресе соғыс жылдары кең қарқынмен дамыды, тіпті көмірден бөлек біздің брендке айналған Қарағанды кәмпиттері де бар олардың қатарында. Әрине, алып қайтам бұл сөйлі жөнде, мұна көбіне бұл таза көмірден кәсіп емес, бұл сөйлі жөндегі жеңіл өнеркәсіпте өте жа дамыды, өйткені соғысқа қажет. Алып қайтам болсақ, жылы киім дайындау, мынау аяқ киім дайындау, сөйлі жөнде алып қайтам болсақ, жылы аяқ киім пима дейміз, мысалға соны дайындау, мынау көбіне сөйлі жөндегі өнеркәсіп орындар 4-5 айдың ішінде өз өнімдерін бере бастады. Эвакуациямен көшіп келген. Эвакуациямен көшіп келгеннің ішіндегі жаңағы атап кеткен Қарағанды кәмпиттері. Астраханнан көшіріп келген. Сол кезеңдегі қалыптасқан кезеңнен бастап, тәуелсіздік кезеңіне дейін қалыптасқан. Ұзақ жылдар жұмыс. Бүкіл, яғни ТМД мемлекеттеріне немесе шетелдерге дейін танымал болған Қазақстаннан барған туристтің бірінші танылатыны осы Қарағанды кәмпиті болған. Сол кезеңдегі бір жағынан сонда алып қойтын болсақ, біздегі қарағандылық негізгі брендтің біреуі жеңіл өнеркәсіпте осы Қарағанды кәмпиттері болды. Содан кейін әрине мынау ауыр өнеркәсіп саласындағы әртүрлі салалар өте дамып отырды. Бұл әсіресе машина жасау өндірісі, тағы айта кететін нәрсе, көмір өнеркәсібінде кейін 1957 жылы экспоға барған Макаров көмір комбайны болды. Ол қайда болды? Ол да осы Қарағанды жерінде көмір өнеркәсібінде пайдаланған нәрсе. Кеңестік тұста Қарағанды украиналық шахталардан кейінгі КСРО көлемінде ең үлкен көмір өндіретін аймақ саналды, иә, тіпті рекорд жаңартты да емес пе? Ол кездерінде алып қайтатын болсақ, соғыс кезеңіндегі әрине Стаханов қозғалысы өзінің есінің 110%, 120%, бір тәуліктің ішінде бірнеше өнім беретін Стахановшылар қозғалысы өте осы жерде қозғалыс алды. Бұдан кейін тек қана Стаханов емес, біздің бірнеше социалистік еңбек ерлері шықты. Солардың бірі жалпайтын болсақ Күзембаев, Нұрмағамбетті айтуға болады. Бірнеше кеншілер социалистік еңбек еріне. Соғыс жылдарында Қарағанды кеншілері бірнеше мәрте кеңестер одағының ең жоғарғы марапаттауына ие болды. Себебі қандай? Себебі осы көмір және соғысқа қажетті машина жасау, басқа да өнеркәсіп саласы осы Қарағанды өнеркәсібін әрі орталыққа айналдырды деген болатын. Орынборда Қарағанды деген ауыл бар екен. Сонымен қатар еліміздің басқа түкпірлерінде Қарағанды атауымен елді мекендер бар екен. Бізде Қарағандының алғашқы көшелері қай жерде болды? Алғашқы көшелері дәл осы біз отырған қазір мына Жамбыл көшесінен бастау болады. Негізі алып айтатын болсақ, Жамбыл көшесі стадионның, қазір отырған біздің стадион түбінен алғашқы көшелердің салыну беті бас жоспар дейміз, генеральный план дейміз.
сондағы негізгі көшелердің негізгі осы ескі қаладан басталған. Ал әрине Майқұдық несі ауданының кейін қосылуы бұлары 70-80 жылдар. 70-80 жылдарда әрине алып қойтан болса қаланың негізгі халқының демографиялық күрт өсуіне байланысты біз келесі бетке көштік оңтүстік шығыс ауданы. 70-ші жылдардан бастап салынған, ол жерде ешқандай ғана әгер бірен сараған үй болса, қазіргі кезде алып қойтын болса, бұл үлкен Қарағанды үлкен ауданы, оңтүстік шығыс ауданы. Алғаш кезеңде бұл таза дала болатын. 70-ші жылдары. 72-ші жылы Қарағанды мемлекеттік университеті ашылды. Ол кезеңнің өзінде әлі Қарағанды пединституты барды, әлі сол кезеңде қалыптасу кезеңдері жүріп жатыр. Сонда алып қойтын болсақ, 70-80 жылдарға қаланың дамуы оңтүстік шығыс ауданға тікелей ауысты. Ол даму жалғасып жатыр. Кезінде Пришахтинск елді мекенінен қаланың орталығы болса, орталықты көшіп енді болашақта Қарағанды қаласы орталығы сол оңтүстік шығыс ауданы болады деп жоспарланып отыр. Менің байқағаным мына болашақ университетінің шатырында қарауылдың жаңағы мұнарасы бар. Бұнда тарихы бар ғой. Бұл әрине сол жалғасып айтатын болсақ, соғыс кезеңінде Қарағанды қаласына 9 көшіп, әскери госпитальге көшіп келді. Осының 5 госпиталі осы неде болды? Қарағанды қаласында болды. 4 госпиталі Сатировка, Сұрыптау ауданында болған болатын. Сондықтан осы әскери госпитальдің бірі осы қазіргі болашақ академиясы. Сол жерде. Сол ғимарат. Сол ғимарат. Бұл әскери госпиталь болған. Енді көп жағдайда біз көре бермейміз. Бұрынғы ғимараттардың қандайда бір бейнесі қалып қойғандың барлығы заманға сай өзгертіліп, бұрынғы кескін келбетін жоғалтқандар. Сәулеттік ғимараттардың барлығы дерлік, бұлар әрине біздің Қарағанды облыстық мәдениет басқармасының қасында тарихи мәдени қорғау орталығы бар. Осы орталықтың есебінде мемлекеттік тізімде. Бұлардың қорғауында. Бұл яғни ескі ғимараттардың барлығы дерлік мемлекеттің қорғауында. Бұлардың мемлекеттік қорғауына болғандықтан бұлардың өз тарапынан мысалға жөндеуге, қайта жасау жұмыстарының барлығын ішін бұзып ауыстыруға болмайды. Ауыстыруға болмайды әрине. Енді бізде Қарағандыда Гагарин алаңы бар, Терешкова көшесі бар, Чайка қонақ үйі бар. Бұл біздің Қарағанды тек қана өндіріс, мәдениет, көмір ғана емес, сонымен қатар ғарыш сапарында да елеулі орны бар екендігін көрсетіп тұрғандай, иә? Енді жалпы біз әрине ғарыш аймағы біздегі Байқоңыр былай қарапайым қарастырып айтқанда негізгі жер кіндігі дейміз мысалға. Біздегі келетін мынау космонавтарды қабылдайтын жер осы Қарағанды. Қарағанды. Ең алғаш жерге оралғанда. Жерге оралғанда да бірінші күтіп алатын осы Жезқазған өңірі. Содан кейін қаланың облыс орталығы болғандықтан бірнеше космонавт бізде әрине осы Қарағанды қаласының құрметті азаматтары. Ол неше өтті? Бұл әрине 5-10 жыл қызмет атқарған жоқ, бірақ біз оларды осы Қарағанды жерінде күтіп алдық. Еліміздегі алғашқы театрлардың бірі, яғни екінші театр осы Қарағанды облысындағы қазіргі Сәкен Сейфуллин атындағы қазақ драма театры. Сәкен Сейфуллин театрының бұрыннан 2 жыл бұрын ғана 80 жылдық мерейтойын атап өттік. Ол яғни қазір 80 жылдан артық осы Қарағанды облысында қызмет жасап келе жатыр. Бір кезде Қалибайжановты неше рет атаймыз. Қалибайжановтар, Манарбек мысалға алып қойтын болсақ, Елебеков, осылардың барлығы, Күләшовтың Бәшейтова мысалға 1936 жылы Мәскеуге барып 10 күндікте әміре сияқты екінші қайта бүкіл өзінің керемет дауысымен бүкіл Мәскеуді таңқалдырған Күләш Бәшейтова мысалға қойтын болсақ, осы өзіміздің Ақтоғай жерінен шыққан ірі тұлғалар осы Сәкен театрының тәрбиеленіп шықты. Иә, тәрбиеленіп шықты. Осы негізін қалады деп айтуға болады мысалы. Ірі тұлғалар. Сол кездегі мәдениет маягының ошағы болды. 1943 жылы соғыс болып жатқан кезеңде осы кезеңде республикалық ақындар айтысы болды. Қандай? Ең алғашқы. Ең алғашқы әрине қойтым соғыс кезеңіндегі. Досқай әке ақын мен Қали ақынның айтысы. Бірінші мәрте айтысқа түсуі. Қазіргі мынау біздегі соңғы қалған не бар? Ғимараттың бір қаздырам театры дейді. Оның қазір тек қана бір шамалғаны несі бар, орны бар. Сол кезеңдегі мынау қазақ театрының өнер саласының, айтыс саласының мысалға сол кезеңдегі дамып тұрған дәлдеп отыр. Енді Сарыарқаның астанасы Қарағанды қаласы өнер де, мәдениет те,
бүгінгі таңда спортта, өндіріс саласында да үлкен-үлкен білікті тұлғаларды тәрбиелеп шығарған, елімізге ғана емес, бүкіл әлемге танымал тұлғаларды қалыптастырғандығы бұл ақиқат. Сонымен қатар мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та өзінің алғашқы еңбек жолын саясаткер ретінде алғашқы қадамдарын осы арқа жерінен бастағандығын да біз үнемі айтып, үнемі мақтан етіп жүреміз. Және де Қарағанды қаласының болашағы әлі де жарқын, әлі де талай ұрпақ бұл арқа жерінде дүниеге келіп қаламыз көркейтеді деген біздегі үміт қой. Елбасы өзінің соңғы сапарында келесі еліміздегі миллион тұрғыны бар шаһар ол Қарағанды болу керек деген тапсырма жүктеген болатын. Естеріңізге сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта болған аймағымызға белгілі тарихшылар Темірғали Аршабеков пен Назерке Жартын. Студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Ардақты ағай, мен өздеріңізбен де қоштасамын. Амандықта жүздескенше.